Ядролық гамма-резонанстық спектроскопиясының негіздері пәні бойынша 3-ші дәріс тақырыбы Мезбауэр эффектісі. Дәріс жоспарында 1-ші сұрақ Мезбауэр эффектісі және оның ықтималдылығы. 2-ші сұрақ ядролық ауысулардың жалпы схемасы. 3-ші сұрақ Мезбауэрлық изотоптардың негізгі сипаттамалары. 1958 жылы Рудольф Мезбауэр 191-ші иридий ядроларымен гамма-кванттардың резонансты жұту тәжірибелерде өткізу кезінде температурасын төмендеткенде резонанст эффекттің әлсіреудің орнына оның күшейгенін байқаған. Мұқият түрде тәжірибелерді қайталап және алынған нәтиженің талдауын жасап, Мезбауэр кристалдағы ядро серпуге энергиясын жоғалтпай гамма-квантты шығару мүмкіндігі жайлы қорытынды жасады. Анықтама. Мезбауэр эффекті дегеніміз, бұл қатты денеде орналасқан ядролармен серпуге энергияны шығындалмайтын гамма-кванттардың резонанстық жұтылу мен шығару құбылысы. Еркін ядродағы емес, қатты денеде орналасқан ядродағы ядролық ауысуын қарастырайық. Бұл кезде гамма-кванттардың шығару энергиясының E0-E гамма өзгеруі қатты дененің трансляциялық қозғалыстың дельта-е трансляция энергиясының өзгеруімен қатты дененің ішкі энергиясының дельта-е ин өзгеруімен анықталады. Сонда ядролық ауысудың энергиясы E0 тең болады E гамма плюс дельта-е трансляция плюс дельта-е ин. Немесе E0 минус E гамма тең болады дельта-е трансляция плюс дельта-е ин. Вот бірінші формула. Егер қарастырылған процесте ядроның серпу энергиясы R шамамен тең E0 квадрат бөлінген 2mc квадрат қатты дененің ішкі құрылымын өзгертуге жеткіліксіз болса, онда дельта E ин тең болады 0. Және сызықтың формасы жүйеге тән серпу R энергиясымен және доплерлік ДТ кеңеюімен анықталады. Қатты дененің МТ массасы ядроның М массасынан анағұрлым үлкен. Сондықтан дененің энергетикалық ығысуы РТ тең болады E0 минус E гамма тең болады дельта E трансляциялық. Ауысу E0 энергиясынан анағұрлым төмен болады. Табиғи енімен салыстырғанда РТ анағұрлым аз. Және шығару жұту сызығы ығыспайды. Сол себеппен қатты денедегі жылу қозғалысының жылдамдықтары берілген температурада аз болады, ал сызықтың максималды кеңеюі ДТ кеңеюінен тар болады. ДТ тең болады Д түбірасынан М бөлген МТ. Сол кезде ДТ Г табиғи енінен анағұрлым төмен және шығару жұту сызықтың формасы Лоренцтік болып қала береді. Жалпы алғанда спектрде ығыспаған сызықпен қатар ішкі энергиясы өзгеруі дельта E ин 0-ге тең емес және сондай формасы бар қосымша сызықтардың үлкен жиынтығы кездеседі. Температура белгілі шамаға жоғарылап жеткенде шығару мен жұту сызығы сәйкесінше қатты дененің ішкі дельта E ин энергиясы өзгеруімен ауысу ықтималдығының тығыздығы және ішкі энергиясы өзгерусіз ауысуының ықтималдық тығыздығы қос сызықтардың суперпозиция түрінде алынады. Суретте. Гаусты Г формасы бар. Бірінші сызық фонондарын шығару және жұтылу процестерімен анықталады. Екінші сызық Лоренцтік сызық формасына ие, ол фанонсыз ауысуға сәйкестенеді. Аталған сызықтардың біріншісінде центрлері E0 плюс минус R энергияларда орналасқан және ені D тең болады 2 көбейтілген түбірасына KB көбейтілген TR. Гаусс үлестірімінің түріне ие, ал соңғысында табиғи ені бар ығыспаған сызығы. G ені бар Лоренцтік үлестірімде E0 энергия центрі орналасқан. Ығыспаған сызықтың салыстырмалы қарқындылығы жұтылудың шығарудың қорытқы спектрінде серпімсіз жұтылудың шығарудың үлесі серпімсіз жұтылудың шығарудың ықтималдылығы F Мезбауэр эффектінің ықтималдылығы деп аталады. E функциясы тең болады 1 минус F көбейтілген W Гаусстық функция ол E0
плюс-минус R D және де F көбейтілген E Лоренцтік функциясы E минус E0 және G таби E-нің функциясы. Қатты денедегі орналасқан ядролар мен гамма кванттарын жұтылу шығару процесін қарастырғанда келесі болжамдар жасаймыз. Біріншіден, қарастырылған жағдай релективті емес, яғни серпу кезіндегі ядроның V-recoil жылдамдығы және ядроның жылу қозғалысының орташа V-t жылдамдығы анағұрлым жарық C жылдамдығынан төмен. Яғни V-recoil C-дан анағұрлым төмен, дененің жылу қозғалысының жылдамдығы C-дан төмен. Шынында импульстік сақталу заңы бойынша серпу кезіндегі ядроның жылдамдығын анықтауға болады. MV-recoil тең болады P, P-гамма тең болады E-гамма бөлінген C, немесе E0 бөлінген C, және сонда V-recoil ол E0 бөлінген MC. Ядроның атомның тербелімін спектрі D by delta T температурасымен сипатталатын болған жағдайда ядроның жылу қозғалысының орташа VT жылдамдығы үшін келесі теңдікте жазуға болады. МВТ квадрат бөлінген 2 тең болады 3, жобамен тең болады 3 көбейтілген КБТ бөлінген 2. Және сонда ВТ ол шамамен түбірасында 2 КБТ бөлінген М. Мұнда КБ деп тұрғаныз бұл Больцман тұрақсы. Енді 57-ші темірді алатын болсақ ядросын. Мұнда V-recoil жаңа біз алдына есептегенде 80 метр секундына, ВТ қозғалысының жылдамдығы 360 метр секундына, ал жарық жылдамдығы біз білетінде ол мынандай шамада. Сондықтан, яғни осы шарт орындалады. Екінші болжам, ядроның мөлшері гамма кванттың толқын ұзындығынан анағұрлым төмен. Бұл жағдайда гамма кванттың жұтылу кезінде ядроның құрамындағы нуклондарының күйлері, координаталары есепке алынбайды. Яғни ядро бір бөлшек деп есептелінеді. Шынында да R ядроның радиусы ол 10-14-ші, 10-15-ші метр арасында болады. Ал лямбда ол HC бөлінген E0 шамамен 10-10-ші дереже, немесе 1 ангстрем. Яғни ол ядроның өлшемі толқын ұзындығын анағұрлым төмен. Үшінші болжам. Гамма кванттар шығару процесі адиабаталық процесс болып табылады. Бұл процесте электрондық жүйенің күйі өзгермейді. Қарастырайық. Ядроның серпу энергиясы R 2 көбейтілген 10-3 дәреже электрон вольт. Атомдағы электрон байланыс энергиясынан, байланыс энергия ол 1-10 электрон вольт болғанда, анағұрлым төмен болады. Және де сонда гамма кванты шығару кезінде атомды бір бөлшекті жүйе деп есептеуге болады. Төртінші болжам. Ядроның ішкі әрекеттесуінің энергиясы атом аралық әрекеттесуінің энергиясынан анағұрлым үлкен. Ішкі ядролық қозғалыстардың жиіліктері атомдардың ядроларының тербелістерінің жиіліктерінен 15-ші дәреже, 17-ші дәрежеге дейін есе үлкен. Ядроның қоздыру энергиясы E ядроның ол 14-ші дәреже электрон вольттан жоғары. Кристалдағы атом қозғалысының қоздыру энергиясынан ол шамамен 3 көбейтілген 10-2 дәреже электрон вольтта анағұрлым үлкен. Ішкі ядролық қозғалысты атомдардың қозғалысын айырып алуға болады. Ядроның ішінде қозғалыс жүйедегі атомдардың қозғалысына координаталарына тәуелді емес. Айтылған болжаулар шеңберінде Мезбауэр эффектісінің F ықтималдылығын, яғни Мезбауэр факторын анықтайық. Гамма кванттарымен әрекеттесетін ядроны құрайтын N нуклондар жүйесінің гамильтонианы релятивті емес жуықтау түрінде былай жазылады. 33-ші формула. Мұнда MI, PI және EI және де RI инші нуклонның массасы, импульсы, импульс операторы, заряды мен радиус векторы. А RI бұл электромагнитті өрістің вектор потенциалының операторы. Операторлы айырымның екінші дәреге шығарайық. Сонда мына 34-ші формуланы аламыз. Жалпы жағдайда вектор потенциалының операторын жазық толқындар бойынша жіктеу түрінде алуға болады. 35-ші формула. Мұнда А жұлдызша К гамма Е және А К гамма Е бұл К гамма толқындық векторы мен Е жіктеуге поляризацияға иеленген гамма кванттар шығару және жұту операторлары. Егер
Осындай түрлі фотондардың саны бір данаға өзгерсе, тек қана бұл жағдайда операторлардың матрицалық элементтері нөлге тең болмайды. Нуклондардың өріспен әрекеттесуін ядроның электромагнит ауысын қоздыратын ұйтқы ретінде қарастырайық. К-гамма толқындық векторы мен Е-векторы үктеуеленген гамма-кванттық шығару процесі қосындының тек қана бір мүшесімен анықталады. Және әрекеттесуінің келесі операторымен сипатталынады. 36-шы формула. Нуклондардың RI радиус векторларын, ішкі ядролық RI' радиус векторлар, ядроның массалық центріне қарағанда, және ядроның массалық центрінің UI радиус векторлары арқылы білдірейік. RI тең болады, RI' қосу I, қосу U. Ядромен бірге қозғалатын нуклонның импульс шамасы, нуклондағы ішкі қозғалысының импульс шамасынан анағұрлым төмен. P, PI-дан төмен. Осыны ескерсек, гамма-кванттың шығару процесін сипаттайтын гамильтонияны үшін келесі формула орындалады. 38-ші формула. Сонымен оператор көбейтінді ретіне көрсетілген. Көбейткіштердің біріншісі тек қана ядроның массалық центрінің координаталарын тәуелді, ал екіншісі нуклондардың ішкі координаталары мен импульстарына тәуелді. Егер нуклондардың ішкі қозғалысы мен ядроның қозғалысы бір-біріне тәуелсіз деп есептесек, онда жүйенің толқындық функциясын қос толқындық функцияларын көбейтін түрінде көрсетуге болады. Сол бірінші ядроның толқындық функциясы нуклондардың ішкі ядролық координаттарынан тәуелді. Екінші толқындық функция ол ядроның массалық центрінің координаттарына тәуелді болады. Онда мынандай түрінде PR тең болады PR' көбейту φ U. Айнымалы шамалардың осындай бөлім нәтижесінде жүйенің бастапқы А күйден соңғы Б күйіне ауысу операторының матрицалық элементін қос факторлардың көбейтіні түрінде алуға болады. 40-шы формула. Бірінші фактор тек қана ядроның құрылымына тәуелді, және берілген гамма ауысуға тұрақты шама болып табылады. Жүйенің бастапқы А күйден соңғы Б күйіне ауысуының салыстырмалы WAB ықтималдылығы ядроның массалық центрінің орналасуына тәуелді. 41-ші формула. Түрлі-түрлі соңғы күйлерге барлық ауысулардың ықтималдықтар қосындысы бірге тең. 42-ші формула. Егер тербелмелі жүйенің күйі өзгермейтін болса, яғни гамма-кванттан қатты денеге энергия берілмейтін болса, онда Мезбауэр эффектісінің ықтималдылығы осылайша анықталады. 43-ші формула. Мұнда φA қатты дененің бастапқы және соңғы тербелмелі күйлерінің толқындық функциясы. Сол кезде жылулық тепе-теңдік күйде орналасқан қатты дененің тербелістер теориясының гармоникалық жылулықтауында берілген температурада сәуле шығарғыш ядроның атомының жылулық ығысыларының у ықтималдықтары Гаусс заңы бойынша үлестіріледі. Мынау түрінде аламыз. Мұнда K-гамма 2 π бөлінген лямбда, гамма кванттың толқындық векторының шамасы, У векторы, бұл жылулық тербелістің процесіне ядроның тепе-теңдік күйінің ығысуы, У гамма, гамма квант ұшыққан бағытқа ядроның ығысуы. 44-ші формула. Формуладағы орташылау ядроның қоздырылған күйде өмір сүру уақыты бойынша өткізіледі. Бұл уақыт тау шамамен 10-70 дәреже секунд. Ядроның жылулық тербелістерінің периодынан Т тең болады 10-13 дәреже секунд, анағұрлым үлкен. Алынған формулаға сүйеніп, классикалық жуықтауында Мезбауэр эффектісіне байланыс ядро мен қатты дененің сипаттамаларын қарастырамыз. Ядроның, атомның потенциалдық энергиясының орташа шамасы тепе-теңдік күйдегі жылулық тербелістер кезінде кинетикалық энергиясына орташа шамасына тең. 45-ші формула. Мұнда К дегеніміз қатты денедегі атом байланыстарының қатқылдық коэффициенті. Ал омега сол төбесіндегі КМ-ге пропорционал классикалық жуықтауында жылулық тербелістердің жиілігі. Сондықтан У квадрат, орташаланған У квадрат, ол H омега бөлінген К-ға пропорционал және 1 бөлінген төбесіндегі КМ-ге пропорционал. Ал лямбда C көбейтілген T немесе C бөлінген ню, ол 1 бөлінген эпсилонға пропорционал екендігін ескерсек, онда келесі формуланы аламыз.
екі дубль тең пропорционал у квадрат бөлінген лямбда квадрат немесе пропорционал е0 квадрат бөлінген түбірасында км. Алынған формула сәйкес мезбор эффектісін F ықтималдылығы ауысу е0 энергиясы азайғанда ядроның М массасы мен қатты денедегі атом байланыс қатқылының коэффициенті өскенде артады. Жалпы жағдайда мезбауэр эффектісін бақылау үшін мезбауэрлік гамма кванттар көзі, яғни қоздырған күйде тұрған мезбауэрлік ауысудың энергиясына ие ядролар керек. Мұнда ядроларды алу үшін белгілі нысананың ядроларына әртүрлі энергетикалық әсерлер келтіріледі. Соның нәтижесінде метатұрақты күйде орналасқан аналық ядролар пайда болады, яғни мезбауэрлік көз жасалынады. Содан соң осы ядролар өздігінен қоздырған күйде тұрған туынды ядроларға айналады. Осы туынды ядролар мезбауэрлік ауысудың энергиясында гамма кванттар көздері болып табылады. Ядро түрлерінің жалпы сызба схемасы суретте көрсетілген. Аналық ядро мезбауэрлік көз, нысан мишенінің ядросы, туынды ядро мезбауэрлік ядро. Сонда негізгі күйдегі ядро, мына схема бойынша метатұрақты күйге ауысады, сонда мына өзгерістер ауысулар бойынша қоздырған күйге гамма квант шығарып, ол негізгі күйіне ауысады. Мұнда гамма альфа деп тұрған гамма кванттар мен альфа бөлшегі сәулеуіні немесе шығаруы, Pn деп тұрған протондар мен нейтрондардың сәулеуінуі, D деп тұрған ядроның бөлінуі, бета плюс бета минус бұл позитрондар мен электрондан шығару, EC бұл электрондық қармау. Мысал ретінде ең жиі қолданылатын мезбауэрлік изотоптарының 57-ші темір, 119-ші қалай, 151-ші европий ядролық түрленулерінің сұлбалары қарастырамыз суретте. Мына жерде 57-ші темір мезбауэрлік изотопы үшін мұнда мезбауэрлік көзі ол 57-ші кобальт ядролары. Оның жартылай ядролық периоды 270 тәулік. Электрон қармау арқылы минус 2-ден біз деңгейге ауысады да, содан кейін ол деңгейде 136.5 килоэлектрон вольт энергия ие. Сол энергияны шығару керек, ол екі жолмен шығарады, немесе тікелей минус 2-ден 1 деңгейге ауысады осы энергияны шығарып, немесе 9% ғана, 91% ол 122 шамамен жуықтап алғанда килоэлектрон вольт энергия шығарып, минус 2-ден 3 деңгейге ауысады да, содан кейін әрі қарай ол гамма квант шығарып негізгі күйге ауысады. Бұл 57-ші темір мезбауэрлік изотопы үшін. Қалай? Мұнда гамма кванттар көзі ретінде 119-ші қалай қолданылады. Оның жартылай ядролық периоды 293 тәулік. Мұнда да плюс 2-ден 11 деңгейден 89.1 килоэлектрон вольт энергияны шығарып, энергия ие болады деңгей. Сонда плюс 2-ден 3 деңгейге 65 жуықтап алғанда килоэлектрон вольт энергияны шығарып ауысады да, содан кейін келесі ауысу 2-ден 1 деңгейге гамма квант шығарып ауысады. Келесі 151-ші европий изотоп үшін мұнда гадолиний гамма кванттар көзі болып табылады, және де самарий екі жолмен. Гадолиний 120 тәулікті, және де ол деген бірнеше стадиядан өтеді. Ал 151-ші самарий ол 93 жыл жартылай ядролық периоды, сондықтан ол деген 98% электрон шығарып ауысады. Жағдайлардың көбісінде аналық және туынды мезбауэрлік изотоптар әртүрлі болады. Мысалы 57-ші кобальт, 57-ші темір, 151-ші самарий, 151-ші европий, немесе 151-ші гадолиний, 151-ші европий. Мезбауэрлік гамма кванттың шығару алдында болатын аналық ядроның радиоактив ыдырауы атомды уақытша электрондары артық немесе жеткіліксіз күйге келтіру мүмкін. Металдарда электрондық релаксацияларының уақыттары өте аз, шамамен 10-15 дәрежеге секунд. Ал бейметалдық қатты денелерде немесе биологиялық қосылыстарда олар қоздырған күй уақытымен салыстырылатын немесе одан үлкен шама болуы мүмкін.
Бұл жағдай эмиссиялық мезбауық спектрлерді мағыналау кезінде өте маңызды болады. Эмиссиялық спектрлер алу барысында мезбауырлы көз рөлін зерттелінетін үлгіде орналасқан аналық ядролар атқарады. Мезбауық изотоптардың негіз сипаттамалары. Аналық изотоптың жартылай ыдырау периоды үлкен әріппен белгіленеді 2-ден 1. Бірнеше минуттан 1.16 көбейтілген 17 дәрежедегі жылға дейін. Бұл үлкен шама 129 иридий 129 ксенонға ауысқанда. Не құрылым осы шама? Шама үлкен болса, соғұрлым мезбауырлы гамма-кванттар көзін ұзақ пайдалануға болады. Изотоптың проценттік құрамы, концентрациясы С деп белгіленеді. Ең аз 0.12 пайыздан бұл 40-шы криптонда 100%-ға дейін бұл 197-ші алтында. Неғұрлым оның шамасы үлкен болса, соғұрлым байқалған эффектің шамасы үлкен болады. Мезбауырлық ауысудың энергиясы E0. Ең аз шамасы 6.125 кВт-тан 181-ші танталды. 151 кВт-қа дейін 181 осмиде. Неғұрлым осының шамасы төмен болса, соғұрлым эффектінің шамасы үлкен болады. Қоздырылған күйдің жартылай ыдырау периоды. Тек кішкентай әріппен белгілейміз 2-ден 1. 10-11 дәрежедегі секундтан 187 рениге. 44 секундқа дейін 107 күмісте. Неғұрлым оның шамасы үлкен болса, соғұрлым резонанссыздықтың ені төмен болады. Резонанс жұтылудың максимал қимасы сигма 0-ді белгілейміз. 0.171 көбейтілген 10.024 дәреже метр квадраттан. Бұл 234-ші уран үшін. 256 10.024 дәреже метр квадратқа дейін 57-ші темір үшін. Неғұрлым бұл шама үлкен болса, соғұрлым эффектінің шамасы үлкен болады. Конверсия коэффициенті альфа деп белгілейміз. Ең аз шамасы 61-ші никельде 0.112, ең үлкені 238-ші уранда альфа 660-ға тең. Неғұрлым конверсия коэффициенті үлкен болса, соғұрлым конверсиялық электрондар арқылы эффекті тіркеу тиімділігі гамма кванттарға қарағанда жоғары болады. Келесі кестеде осы жиі қолданатын мезбауырлы изотоптардың негізгі сипаттамалары кесте түрінде көрсетілген. Мына жерде 57-ші темір, 119-ші қалайы, 151-ші еуропия салыстырмалы түрде көрсетілген. Осы кестеден біз көре аламыз, неге осы изотоптар жиі қолданылады. Себебі олардың барлығы кешенді түрде алған кезде параметрлері ең тиімді болып табылады. Енді осы бүгінгі лекция бойынша әдебиеттер тізімі және де студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Мезбауыр эффектісі. Мезбауыр эффектісінің ықтималдылығы деген не? Екінші сұрақ. Аналық ядро мен туынды ядродан айырмашылығы неде? Үшінші сұрақ. Қоздырылған күйдің жартылай ыдырау периоды аз болғанының пайдасы не? Төртінші сұрақ. Резонанстық жұтылудың максимал қимасы қалай тиімді пайдалануға болады? Бесіншісі. Конверсия коэффициентінің мағынасы неде?